Сәкен Сейфуллин көптөгөн лирикалык өлеңдөр, поэмалар, әңгімелер, романдар жазган. Соның ішінде кіршіксіз таза, адал махаббат тақырыбында жазылған шығармаларының бірі «Аққудың айырылуы» поэмасы. Поэманың лирикалық кейіпкері ретінде ақын махаббатқа шексіз адалдықтың символы саналатын аққу бейнесін алады. Оқиға арқадағы бір сұлу көлдің жағасында өтеді. Ақын мұнда мергеннің аққуға жасаған зұлымдығын, адал махаббатынан айырылған аққудың күйінішін сыршыл сезіммен суреттейді. Табиғат аясындағы күміс айдын, оның жағасындағы судырлаған торғын шымылдық, сұлу аққулар әсерлі бейнеленген. Сол мезетте қамыс арасында жасырынған мерген ғашық жұп аққудың бірін атып өлтіреді. Осылайша табан астында махаббат пен сұлулықтың, тазалықтың символы тас жүрек қатыгездіктің құрбаны болады. Ғашығынан айырылған сыңар аққудың көз жасы, шарасыз күйі трагедиялық шамырқаныспен көзге түседі. Серігінен мәңгі айырылған жалғыз аққу жанын қоярға жер таппай зар жылайды. Поэмадағы өрнектелген шумақтар оқырманды көркемдігімен баурап алады.